Ассаламу алейкум, назарларыңызға экономика бағдарламасының кезекті санын ұсынамыз, алдымен аңдатпа. Біздің халық қаражатының тең жартысын азық-түлікке жұмсайды екен. Борышкерлерге кезекті ескерту, салық органдарының мамандары рейд жүргізіп жатыр. Алматылық әуежайға түрік инвесторлар қызығушылық танытты. Келісім құны қанша? Алдағы 10 минутта кеңірек баяндаймыз, арнамыздан алыстамаңыз. Жаңа жылды берешексіз баста. Алматыда салықшылар сот орындаушылармен бірлесіп рейд жүргізіп жатыр. Шаһарда 157 мыңға жоқ тұрғынның салық органдары алдында берешегі бар екен, қарыз көлемі 4 миллиард 300 миллион теңге. Бұл соманың шамамен 85% көлік салығы. Сондықтан сала мамандары борышкерлердің темір тұлпарларын айыптұрағына әкетіп, қарыз толық өтелгенше сонда ұстамақ. Естеріңізге салайық, келер жылдан бастап елімізде жеке тұлғалардан алынатын көлік салығының мерзімі 31 желтоқсаннан келер жылдың 1 сәуіріне дейін шегерілуі мүмкін. Келер жылдың қаңтарында Алматы әуежайы түркиялық холдингтің иелігіне өтуі мүмкін. Сатып алу жөніндегі келісімдер аяқталуға жақын, жоспар бойынша бұл процесс алдағы қаңтар айының бел ортасына дейін жалғасады. Түрік инвесторы халықаралық әуежайдың терминалын кеңейтуге 150 миллион доллар жұмсауға дайын. Бұл ірі холдинг Ататүріктің есімі берілген Стамбулдағы әуежайдың қожайыны. Сосын Латвия, Хорватия, Солтүстік Македония, Сауд Арабиясы мен Тунистегі халықаралық терминалдарды басқарады. Француз серіктестерімен бірге әлемдегі 40 әуежайда үлестіріп. Алматыдағы әуежай еліміздегі ең ірісі, ол 1935 жылы қолданысқа берілген. Жалғыз акционері бар. Ол Амстердамда тіркелген компания. Биылғы 9 айда бұл әуежайда жолаушылар нөпірі 8%-ке артып, 4 миллион 780 мың жолаушыға қызмет көрсетілген. Қазақстан халқы қартайып барады. Бір жылда елдегі егде жастағы тұрғындардың үлесі 4%-ке артып, 1 миллион 400 мыңнан асқан. 2014 жылы жасы 65-тен асқандардың үлесі 6.8% болса, өткен жылдың аяғында бұл көрсеткіш 7.5%-ке жетті. Болжам бойынша 2020 жылға қарай осы 7.5% тағы да екі есе ұлғайып, 14%-ден асады. Қарт тұрғындардың үлесі бойынша Қазақстан Біріккен Ұлттар Ұйымы белгілеген шектеме жеден асып кетті. Жалпы әлем халқы артып келеді біздің елде де, сондықтан үкімет қазынаға салмақ түспеу үшін зейнетақы жинақтау жүйесін жетілдіруге барынша көңіл бөліп жүр. Біріккен Ұлттар Ұйымы 2030 жылға қарай әлем халқы қазіргі 7 миллиард 700 миллионнан 8,5 миллиардқа дейін, ал 2050 жылы 9 миллиард 700 миллионға жетеді деп болжап отыр. Біздің елде де өсім болады деген жорамал бар. 2050 жылға қарай қазақстандықтардың саны 24 миллионнан асуы мүмкін. Осы жылдың басында бұл көрсеткіш 18 миллион 400 мың болды, яғни былтырғыдан 1.3%-ке көп. Ел ішінде азық-түлік бағасы шарықтап кетті. Мұны қарапайым халық қана емес, халық қалаулылар да байқаған екен. Сенат спикері ет неге қымбат деп жауапты ведомстволарға сауал жолдады. Рас, қазір нарықтық экономикаға иек артып жүрміз, бағаны сол нарық реттеуі тиіс, бірақ әлеуметтік маңызы бар азық-түлік түрлерінің жайы бөлек. Олар күрт қымбаттаса, үкімет жай қарап отырмайды, реттеу тетіктеріне жүгінеді. Дей тұрғанмен сарапшылар жаңа жылдан бастап бағалар тағы да өседі деген болжам айтып отыр. Өйткені елімізде бензин акциздері жоғарылайды. Ал ұлттық экономика министрлігі қымбатшылдыққа жол бермейміз деп сендірді. Енді тарқатып көрейік. Қазір қарапайым халықтың көп қаражаты, нақтырақ айтсақ, шығынның жартысынан астамы азық-түлікке жұмсалады. Басқасы былай тұрсын, ас атасы нанның өзі ұдайы қымбаттап келеді. Он бағасы жоғарылады. Сумен байланысты деп пайымдасақ қателесеміз. Азық-түліктің құны газ, жанармай, тіпті қоғамдық көліктегі жол ақысымен тығыз байланысты. Бұл біздің экономикамыздың құрылымымен байланысты. Өкінішке қарай, Қазақстан өзінің азық-түлік қауіпсіздігін әлі күнге толық қамтамасыз ете алмай отыр. Күнделікті тұтынатын тағамның талайын сырттан әкеліп жүрміз. Отандық өнім ішкі сұранысты қамти алмаған соң импорттық тауарға мұқтажбыз. Ал ондай өнімнің кеден және жол шығыны бар. Осыдан барып қымбатшылық туындайды. Қазақстанда жыл орайында азық-түлік 9.1%-ке қымбаттады. Бағасы өскен тауарлардың тізімін нан және сүт өнімдері, жарма, ет, балық, жұмыртқа, май, көкөніс,
сосын кондитерлік өнімдер мен алкогольді сусындар бастап тұр. Ал қант пен жемшиде керісінше арзандаған. Ресми деректер бойынша 2017 жылдан бері ет бағасы 13.5%-ке, ал нан өнімдері мен жарма түрлері 13%-ке қымбаттаған. Айталық осыдан 2-3 жыл бұрын 10 мың теңгеге біраз азық-түлік тиюші еді. Қазір жағдай басқа. Еттің келісі орташа алғанда 2,5 мың теңге тұрады. Үкімет басшысының осы секторларға жауапты вице-министрлерге ескерту жасап, жұмыстарын сынға алғанын көрдік. Бірақ бұл бүгін немесе кеше қалыптасқан жағдай емес. Әрі оның әп сәтте шешіліп кетуі екіталай. Неге бұлай десеңіз, статистикамен жауап берейін. Осыдан 30 жыл бұрын елдің ішкі жалпы өнімдегі үлесі 34% болса, қазір бұл көрсеткіш 5%-ке жете қабыл. Өзімізді өз өнімімізбен қамти отыра алмағанымыз осы. Азық-түлік бағасы деген әлеуметтік маңызы зор мәселе. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың нан мен еттің қымбаттауына жол бермеуді тапсыруы сомен байланысты. Қазан айының соңында ел ішінде тамақ түрлері 8,18%-ке қымбаттаған, алып шаһар Алматыда баға тіпті 10%-ке өсті. Сала мамандары азық-түліктің қымбаттауы отандық экономикадағы олқы-тұстарды аңғартып тұр дейді. Бағалар еркін нарықтық жағдайда қалыптасуы керек. Ол экономиканың шынайы бет-бейнесі іспетті. Нарықта бір зат тапшы болса, ұсыныс аз деген сөз. Ондай тауар қымбаттай бастайды. Кейін ұсыныс пен сұраныс көлемі теңескен кезде баға да біртіндеп арзандайды. Көрдіңіз бе, нарықтағы балансты реттейтін басты механизм ол сұраныс пен ұсыныс көлемі. Айталық Алматының апорты 1000 теңге тұруы мүмкін. Бір келсе. Ол қалай, отандық өнім емес пе, бұл неге қымбат деп аңтаң боласыз? Себебі біреу, нарықта ұсыныс аз. Біріншіден, өнім азайып кетті. Бау бақшалар ескірген, алмағаштары кесіліп, баудың аумағы кішірейген. Яғни халық қалайтындай көлемде апорт алмасы ішкі нарықта жоқ. Сұраныс ұсыныстан асып кетті ме, баға бірден көтеріледі. Бұл нарықтың заңы. Отандық қанттың да біраз бөлігі импорттық шикі қанттан жасалады. Сондықтан сырт елде шикізат қымбаттаса, біздегі қант бағасы да күрт өседі. Сосын қымбатшылыққа өнімді сақтау шығындары мен маусымның да ықпалы зор. Биыл көкөністердің маусымы салыстырмалы түрде ерте аяқталды. Қыркүйекте 40 қабат пен қияр бір демде 15%-ке қымбаттап кетті. Сарымсақтың бағасы 7,13, түйебұршақтыкі 1,17%-ке өсті. Есесіне жұмыртқа 6,11%-ке арзандады, мұздатылған балықтың құны 2,13, сиыр еті 2,11, ал жылқы етінікі 2%-ке төмендеді. Жармалардың ішінде тары мен күріш қымбаттаған. Мемлекет бағаның қолдан өсірілуіне жол бермеуі керек. Монополия және астыртын келісу арқылы пайда болатын қымбатшылдықтың жолын кесуі керек. Әділ бәсекені бұзғандарға қатаң шара қолданса да орынды. Өйткені бақылау болмаса, өзінде ғана бар тауарға ойына келген бағаны қоя салатын саудагерлер болады. Осы қараша айында тап осындай біраз былық әшкере болды. Нарықтың 63 субъектісі алдын ала келісіп, нан бағасын көтеріп жүрген. Еттің де құнын қолдан өсіргендер көп, өнімді көтерме бағамен жеткізетін 17 субъект заңсыздыққа барған. Оның бесеуі Нұр-Сұлтан, үшеуі Жамбыл облысы, біреуі Алматы, қалған 8-і Шымкент қаласында. Ұлттық банк төрағасы Ерболат Досаев осы жолы жанар жағармай арзандағанда тауар атаулының да орташа алғандағы бағасы 4,16%-ке төмендегендігін айтты. Елдегі инфляцияны межел деңгейде, яғни 5,5% деңгейінде сақтап қалуға осы жағдай сеп болған көрінеді. Бірақ 2020 жылдың басынан отын қымбаттайды. Сөйтіп кері процесс жүруі мүмкін. Бірақ үкімет ет, нан және нан өнімдерінің күрт қымбаттауына жол бермейміз деп отыр. Forbes берген мәліметтер бойынша 2001 жылы қазақстандық отбасылардың азық-түлікке жұмсаған шығыны 54,14%-ден асқан, 2006-2007 жылдары бұл көрсеткіш 42%-ке дейін төмендеді, бірақ арғы жылы қайтадан 50, былтыр тіпті 22%-ке дейін өсті. Эфирде экономика бағдарламасы болды. Бүгінгі айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.